Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге Нұрбол kz каналы. Бүгін мен өзіме өзім интро жасайтын боламын. Сол интро кімге керек деп ойлап отырмын. Кімге керек болса, маған смело лайктарыңызды басыңыздар. Ал, достар, кімге интро керек және де тегін пиар жасап беремін. Пиар бар ғой, осы бүгін 5-і болса, бүгін 5-і болса, ертең, бүгін 5-і, оның осы айдың соңына дейін жалғасады. Үлгеріп қалыңыздар, достар. Тегін пиар, тегін интро. Маған керек болса, маған комментарийға жазамыз және де ВК контакт желіме смело жазамыз. Сау болыңыздар, достар. Осымен біздің видеомыз аяқталды. Келесі көріскенше сау саламатта болыңыздар. Сау болыңыздар, достар.